бауырыңды бүтін кезінде сақта, өйткені мамандар бауыр аурулары өршіп барады деп дабыл қағуда. Әр адам өз денсаулығына күтім жасауы тиіс. Сау бауырдан айырылған соң өкінудің пайдасы жоқ. Өйткені жеңіл түріне ем табылғанмен вирустық гепатиттің С түріне әлі вакцина табылған жоқ. Бұл жұқпалы індетпен күресуге мамандар барын салып жатыр. Алайда сол тегін медициналық тексеруден өтуге біздікілер асығар емес. Өзге елдерде жасала бермейтін игілік жайында Астанада өтіп жатқан Қазақстан гепатологтарының алғашқы съезінде айтылды. Адам баласының 15-30%-ның бауыр ауырады екен. Вирустық гепатит кең әрі тез тарап барады. Елімізде бауыр ауруы өлімге әкеп соғатын 10 себептің бірі болып, 6-шы орынға табандапты. Үлкен қауіптің алдын алу үшін Қазақстан достастық елдер арасында бірінші болып, халықты скринингтік тексеруден өткізуге кірісті. Бұл мына қан аурулары менен есепте тұрған аурулар, күрделі ота операциялардан өткен аурулар, өмірінде қан немесе қанның компоненттері құйылған пациенттеріміздің барлық медициналық біздің қызметкерлеріміз, өйткен олардың жұмысы осы қанға байланысты болғандықтан скрининг зерттеулерден өтіп осы ерте анықтау жұмыстары жүргізілуде. Гепатология бауырдың вирустық созылмалы үдемелі ауруы, атынан атыр көрдей. Дұрыс тамақтанбау, ағзаны арақ шараппен улау, емге ішкен дәрінің өзі кері әсер етіп, генератор атанған мүшенің жұмысын тежейді. Қала берді артық тәтті мен шикі ет, сапасыз сусыннан түскен құрт та жейді бауырды. Осылайша циррозға ұшырап тынады. Өкінішке орай адамдар ауруын асқындырып алады. Сондықтан бұл жиында біз бауыр ауруларын дер кезінде диагностикалаудың жолын қарастырып, емдеудің ебін табамыз деген үміттемін. Бірінші кезеңде бауырдың вирустық залалдануынан сақтау. Бұл ғаламдық мәселе. Жас таңдап жатқан жоқ. Вирустық гепатит үндеместер. Салдары ауыр. Семіздіктен арылтатын түрлі дәрі-дәрмекті пайдалану. Аутоиммунды, алкогольді ішімдіктер ішу бауырды бұзып, адам өліміне әкелетін ауруларға ұшыратып жатыр. Астанадағы ұлттық ғылыми орталықтың ғалымдары гепатологияны жіті зерттеумен айналысады. Күні бүгінге дейін 4 адамның бауыры ауыстырылды. Транспланттау операциясы мемлекет есебінен жүргізіледі десек те донор тапшы. Өйткені сау бауыр жоқтың қасы. Бүкіл әлемді мазалайтын мәселе гепатолог мамандардың тапшылығы. Қазір вирустық гепатиттен кәдімгідей қауіп төніп тұр. Гепатит соңы циррозға, қатерлі ісікке әкеліп соғады. Бұл ауру көбіне қан құю, тамырдан қан алу кезінде жұғады. Сондықтан науқасқа сапалы қызмет көрсететін сауатты медицина маманы керек. Менің ойымша гепатолог мамандарды дайындайтын арнайы бөлім ашу қажет. Гепатологтардың бірінші съезіне шақырылған шетелдік сарапшылар қазақ медицинасының дамуына тәнті болды. Елімізде Б және С дәрежелі вирусты гепатит тегін емделеді. Бұл қымбат ем. Жыл сайын республика бюджетінен 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді. Бұған мыңға жуық науқас қана емделеді. Армения вирустық гепатиттің Б және С түрлерінің таралымы бойынша орта дәрежедегі ел саналады. Бізде 1996 жылдан бастап арнайы мемлекеттік бағдарлама қабылдағандықтан бақылауда тұрған мәселе. Бірақ дүние жүзінде вирустық гепатиттің С түріне вакцина табылған жоқ. Қанша күресіп баққанымызбен аурудың алдын алу мүмкін болмай тұр. Бауыр қорғаушылардың құрылтайы 3 күнге жалғасады. Алыс жақын шет мемлекеттерден келген мамандар мен өз еліміздің гепатологтары хирургиялық және интервенциялық гепатология, бауыр трансплантациясы, жасуша технологиялар тақырыптарын талқылайды. Мөлдір Нұрман, Дидар Елеу, Қазақстан ұлттық арнасы.